Алихимна Шайтан Ричим Бисмиллахи Рахмани Рахим Мирам Дарахамда Хайрамда Аллах Таалан Атамин Бастаймс. Осы Осыл Қарабаба әуленің басында Осыл Қарабаба деп айтады бәрді. Бірақ бір ғұламалар келгенде айтады шын аты бұның өз Әл-Қарани дейді. Ну, оны бір ала біледі. 2000 ертеден бастап осы арада қауым болған бір әже болыпты Рабиға деген. Сол кісі Жамбылдан келіп осы араға келіп Құран оқып Мұса өлені ашты дейді. Енді оны да білмеймін. Елдің айтқаны. Елдің айтқаным бұлай. Осы ертеректе Бойсыл Қара деген кісі біздің пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның шапанын киген дейді. Құдіреті күшті Аллах тағалам өзінің сүйікті пендесі пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямды көп қылышпенен, найзаменен өтіп қатты жарақат алып жүргенде бір әйел қатты тілепті: осы сен пайғамбарсың, Алланың сүйікті құлысың, құдіреті күшті Аллах тағалам өзіңе бір не бермей ма, защита деп, защита қалай енді, қорған деп айтыпты. Содан Жабрил алейхи салям нұрдан тігілген шапан алып келіпті біздің сүйікті пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи саламға. Бірақ қайтыс болардың алдында пайғамбарымыз Мұхаммед саллаллаху алейхи салям үш өзінің жақсы көретін пенделерін, сахабаларын жинап, Али күйеу баласы, Абу Бәкір, Омарды үшеуін жинап, жаңағы шапанды алдарына қойып айтқан екен дейді. Ерте мен қайтқан күні осы шапанды Йемен деген елде бір түйені бағып жүрген кісі болады. Соған Уайс деген аты, соған апарып берерсіңдер екен деген. Сонда Абу Бәкір сұрапты Сыдық, о Алланың елшісі, Алланың сүйген құлы, оны қалай танимыз деген екен. О кісі таңертеңнен кешке дейін намаз оқиды, көп жылайды деген екен. Былай қолын ұстағанда оң қолының саусағының, мына кішкентай саусағының не нұр бар деген екен екеуінде. Сондан соның жалт еткенінен білесіңдер деген кездескенде депті. Пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям қайтыс болғаннан кейін көп ұзамай келген керуеннің бәрінен сұрайтын болыпты: сендердің елдеріңде Уайс деген шапан кісі бар ма, мал бағып жүрген деп. Содан жол бойынан сұрап бір ел, Йемен деген елде бар екен, түйе бағады екен, сондай кісі бар, бірнәрсе сұрасаң жылайды деген екен. Соған бұлар аттанып шапанды алып барады. Ауылдарынан сұраса, Уайсты көрдіңдер ма десе, таң сәріде үңгірге кетеді намаз оқуға, сонда түннің ортасында келеді, үш жыл болды көрмегенімізге деген екен. Бірнәрсе сұраса, егіл-тегіл болып жылайды дейді. Сол кісіні көрсетіңдер, біз бір шаруамен келдік деп. Барса ана кісі намаз оқып тұр екен дейді. Намазын күтеді енді, намазын оқып болғасын алдарына шығады: сіз ба Уайс деп. Сонда қолын бергенде оң саусағында мына кішкентай несінде жалт-жұлтып тұрған нұрды көреді бұлар. Біздің іздеп жүргеніміз осы кісі екен дейді. Сонда айтады: біз пайғамбар Мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллямның өсиетімен, тілегімен келдік, мына нұрлы шапанын сізге берсін деп аманат алып келдік дейді. Ол кезде бұл кісі айтады екен, Уайс Әл-Қарани: мен Аллах мейірімді, рахымды, қайырымды Аллах тағаладан рұқсат сұрайын, аманатыңыздарыңды алуға ма, алмауға ма деп. Сондықтан мен намаз оқимын, шыдамдарың жетсе мені күтіңдер дейді. Мына кісілер уәде айтады: иә, жақсы, күтейік дейді. Содан бұл кісі бір күн оқиды, бір күн тұрып оқиды, бір күн мына рухқоға барып оқиды, бір күн сәждеде отырады. Сөйтіп 7-8 күн өтеді, тамақ ішпейді, дәрет алмайды, оқи береді. Нелері таусылады дейді, жаңағы терпениелері, әрі күтеді, бері күтеді. Сосын біреу айтады: қой, барып ана кісіні кішкене асықтырайық, енді жолымыз болса ұзақ деп. Барып кішкене жаңағы үңгірге барып дыбыс нетеді, ишара қылады бұлар деп. Сол кезде
біздің бабамыз сәжде басын қойып отырады екен. Шық кетет, бір уақытта баба кіріп айтады, неменеге асықтыңдар, кішкене ғана ұштасаңдар ғой, мен құдіретті күшті Аллах тағалаға айтып отырдым, «Я Раббым Алла, бұл шапанды алам, бірақ уәде бер, барлық мұсылмандардың күнәсін кешіріп, оларды жанатқа кіргіз» деп. Бірақ сендердің асыққандарыңды сезіп, «Я құдіретті күшті Аллах тағалам, өзің талауым білсін» деп. Сонда мейірімді рахымды қайырымды Аллах тағаладан неде алдым, қай әулеге барып, осы қырағы бабаға барып, кім зират етеді, малын сойып, шын ниетімен тілейді, солардың бәрін кешірем деген екен құдіретті күшті Аллах тағалам. Содан бері осындай әулелерге барып, пенделер зират етіп, садақаларын беріп, түнек тілеп, осы кісілерден тілеп сұрап, сұрайтын содан басталған екен дейді. Оны бір Алла біледі. Енді естіген құлақта жазық жоқ дейді, сөйтіп естіп едім. 99-ға келіп, бүксі бұл фаниден бақиға көшеді екен. Әр жерде ел-елге барып, жаңағы ислам дінін насихаттайды дейді. Содан осы елге де келіпті. Әуленің түйесі шөккен жер бар дейді, анау жерлерде, оны бірақ көрген жоқпын. Осы араға келіп, зират етіп, түнеп атқанда, барлық елден хабар келеді, осындай кезде осы әуле бұл фаниден бақиға көшеді деген. Сосын барлық 7 елде ма, 12 елде ме, білмеймін, қанша елден екен, онда құдай білді, жел маяға мінгізіп, түйелерін шөктіріп, барып, мәйітін алып келіңдер деп, жаңағы адам елден басшылар жібереді екен. Меккеден, Мединадан, Йеменнен, тағы бір бөтен жерлерден келіп осы араға сұхбаттасады бәрді. Оны дау болады. Біреу айтады, біздің елде туды дейді, біз алып кетеміз мәйітін дейді. Біреу айтады, жаңағы несі нетті дейді, жаңағы бізден дін таратты дейді, сөйтіп жаңағы дауласады екен. Сосын бір кісі барып айтып, барып әуленің өзін сұрайық, қай жерге зерлейді екен деп. Сол кезде барып сұрағанда бұл әуле депті, таң сәріде мен бұл фаниден бақиға көшемін, бірақ кімнің желмаясының ішінде жатамын, сол елге барып мені жерлеңдер деген екен. Бірақ қиямет күні жақындағанда тас тасиды, тас көтеріледі, соларда мен жатам деген екен. Сөйтіп егеменді Йемен елінің елшісі қараса, таң сәріде мәйіт оның түйесінің ішінде жатыр жаңағы. Ол үн жоқтың жоқ ананы жабады да, несін байлайды да кете береді. Анау қарайды, оның да түйесінің ішінде жатыр. Анау да барайды, сөйтіп 7 жерде жерленген дейді бұл кісі. Оянып қазақтарға қараса, осында да жатыр екен. Осарға жерлеген дейді. Бірақ қарап отырсаң, қазір жылдан жылға тас көтеріліп жатыр. Мен келгенде дізеден мынаның немнің үстінен ғана еді. Қазір көтерілген соншама аналардың бәрі сыймай отырған жерге. Бір Абылхайыр ханды іздеген бір экспедиция келген осарға. Сонда таңсәріде бір адамға аян келіпті. 2 метр үстіне 1.5 метр үске 2 метр асқа көтерілем деген екен. Енді сол көтеріліп жатыр. Менің білетін жаңағы хабарым ба осы әуле туралы. Рахмет.